бағдарламамыздың бүгінгі санынан көретіндеріңіз. Жартылай классикалық үлгідегі шалбар тігу әдісі. Ол үшін не біз ескі бір шалбарын сөгіп дайындап қойдық. Баланы ходунокке отырғызу пайдалы ма, зиян ба? Яғни сараптамадан өткен ходуноктарды қолдану. Бос бөтелкені қоқысқа тастауға асықпаңыз. Біз оны пайдаға асыру жолдарын көрсетеміз. Классика ешқашан сәннен қалмайтын стиль. Соңғы жылдары спорттық үлгі мен классиканы біріктіріп, жартылай классикалық киімдер шығару трендке айналды. Біз бүгін соңғы үлгідегі балаларға арналған шалбардың оңай тігу әдісін үйренеміз. Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда біз балалардың ескі шалбарынан пайдалана отырып, жаңа шалбар тігуді үйренеміз. Және де оларға қалта жасауды үйренеміз. Ол үшін міне біз ескі бір шалбарын сөгіп дайындап қойдық. Мынау ескі шалбарымыздың алдыңғы бойы, мынау артқы бойы. Осыны пайдалана отырып, жаңа шалбар тігеміз. Ол үшін бізге 1 метрдей шамасында мата керек. Өздеріңізге ұнатқан маталарымыз. Мінекей, матамызды дайындадық. Бізге шалбардың ұзындығы керек. Біріншіден ұзындығы өлшеп аламыз. 70-80 сантиметр дей аламыз. Кішкене ұзартамыз. 84. Сызамыз. Шалбарда бізде ең маңыздысы тік сызығын орнында қалтыру. Долевая линия дейміз. Долевая линиясы бізде шалбардың ең ортаңғы жерінде болады. Соны белгілеп қоямыз алдын ала. Міне, шалбарымыз да мында болса, мына жерде болады. Белгілеп аламыз. Мінекей басын, матаның ортаңғы белін белгілейміз. Ақырын қойып тұрамыз да, енді шалбарымызды дайындаймыз. Кішкене 1 сантиметрдей артықтау алам. Кішкене үлкейтеміз шалбарымызды. Жанындағы сызықтан тағы 1 сантиметр артық аламыз болды. Мынау біздің алдыңғы бойымыз дайын. Енді артқы бойын дайындаймыз. Артқы бойында да матамызды шалбардың балағын тігінен келетін жерге қойып тұрып, өлшеп алсақ болады. Міне, бұл жақта да кішкене қосам, 1 сантиметрдей қосып тұрып, өлшеп аламыз. Болды. Мынаны алып тастасақ болады. Енді кесіп аламыз. Алдыңғы бойын кесіп алдық, енді артқы бойында кесіп аламыз. Міне бізде алдыңғы бойы және артқы бойы дайын. Бізге алдыңғы бойына жан қалтасын жасауымыз керек біз. Ол үшін алдыңғы бойына тағы да кішкене мата керек болады. Мінекей жанындағы сызығын алып, кішкене қайырамыз. Тағы бір кішкене бір кусотын мата алып, жанындағы қалтаны дайындаймыз. Қалта подкладсыз болады, тігіледі. Мінекей былай дайындасақ болады. Матаны алдыңғы бойының астына қойып аламыз. Сызамыз. Сызамыз, белгілейміз. Қалтасының шетін кесіп алып тастадық. Қалта тұратын орны. Бұл жан қалта деп аталынады. Мынау бір бөлігі қалтамыздың. Дәл осылай тек қана қимай тағы бір бөлік аламыз. Екінші жағын дайындап отырмыз. Қалтамыздың формасы дайын. Енді тек қана бізге кішкене беліне резинка орнатамыз. Сол беліне кішкене мата керек. Соны кесіп аламыз. Резинканың көлеміне байланысты 6-7 сантиметр кеңдігінде алсақ болады. Артық жерін алып тастаймыз. Біз шалбарымызды тігуге дайындап қойдық. Не алдыңғы бойы, қалтасы, артқы бойы және белдігі дайын.
Міне енді кесіп, дайындап қойған шалбарымызды тігіп, жинаған әдісін көрсетеміз. Қалтадан бастаймыз. Бірінші қалтасын, міне, оң жақ қалтаны шалбарға қоямыз. Қоямыз да. 1 сантиметр тігіспен тігіп аламыз. Тігіп алдық. Кесеміз. Міне, мына қалтасын қайтарып отырып, тағы бір рет тігіп шығамыз. Тік-тік. Қайтарып аламыз. Енді астындағы қалтаның екінші бөлігін қоямыз. Міне бізде жан қалтамыз. Екеуін тегістеп қойып аламыз. Мінекі. Мынау үстіңгі жағына тегістерін қойылады. Үстіңгі жағын бекітіп аламыз. Сосын қалтаның астыңғы бөлігін бекітеміз. Закрепка қоямыз. Болды. Енді айландырып қалтаның астыңғы жағынан тігіп шығамыз. Міне біздің жан қалтамыз дайын болды. Дәл осылай екінші қалтаны да тігеміз. Екі қалтамыз дайын. Енді шалбарымызды жинаймыз. Толығымен жинап шығуға болады. Ол үшін ең бірінші біз ауындағы тігістен бастаймыз. Шаговый деп аталынады. Ауындағы бірінші алдыңғы бойын тігеміз. Артқы бойымен алдыңғы бойын қосып шығамыз. 1 сантиметрдік тік саламызды соңына дейін қосамыз. Болды. Енді жанындағы тігісті қосамыз. Шалбарымызды жинадық. Енді беліне резинкамен дайындап алдық. Бізде жартылай классикалық шалбар болады. Сондықтан да беріне резинка тіге салуға мүмкіндігіміз бар. Мінекі балағында тігіп болдық, шалбарымыз дайын. Қалтасымен, резинкасымен. Аналардың жұмысын жеңілдетіп, балалардың жүрісін жеделдететін заманауи құрылғы Ходунок. Бүгінгі бағдарламада Ходуноктың бала денсаулығына пайдасы мен зияны туралы айтамыз. Халық арасында Ходунок қазір өте жиі таралған, себебі ол өте ыңғайлы құралдардың бірі десек те болады. Себебі бірінші ол пайдасын айтайық. Ананың жаңағы үйдегі жұмысын жеңілдету үшін немесе мүмкіндігінше уақыт ұту жағынан өте пайдалы, жаңағы ыңғайлы деп айтсақ болады. Екіншіден баланың өздігінен жүріп, тез жүгіріп үйренуге немесе дамуына да белгілі бір пайдасы бар. Баланы Ходунокке қай кезден бастап үйреткен дұрыс? Оның зиян жақтарын ескеру керек. Бала нақ аяққа тұрып бастамайынша немесе 6 айдан жоғары негізгі ыңғайлы уақыт 10 айға толған кезінде баланы отырғызуға болады. Менің пікіріме келетін болсақ, мүмкіндігінше Ходуноққа отырғызбау. Ол баламен ананың арасындағы қарым-қатынас, жанұяның арасындағы қарым-қатынас, баланың бірінші қадамы, бірінші рет жүріп үйрену қанша сүрінсе де, ол өздігімен өзінің барлық бұлшықеттерін, жаңағы сүйек қимыл жүйесін дамытады, адаптацияланады. Яғни оның алғашқы қадамы, оның бәрі бірінші рет. Баланы күніне қанша уақыт отырғызуға болады? Ол, егер балада қандай да бір дерматиттік аурулар болса, әсіресе шап аймақтарындағы бөртпелер, жаралар болса, базданулар болса, мүмкіндігінше отырғызбаған жөн. Үшіншіден, ол қауіпсіздік
ең басы ойлайтын қауіпсіздік. Қазіргі заманауи дамуға байланысты ходуноктың неше түрлері бар. Ағаштан жасалған, темірден, неше түрлі материалдарға байланысты. Ол материалдардың зияны бар ма жоқ па, соны, яғни сараптамадан өткен ходуноктарды қолдану. Оның биіктігін реттеу, яғни баланың аяғының толық жерге тақалып тұруы, соның бәрін бақылап, қадағалап барып қолдану керек. Ходунокке отырған бала аяққа тез тұрып кете ме? Қолдану ұзақтығы алғашқы үйрететін болсаңыздар, алғашқы 1-2 минут отырғызып көріңіздер. 1-2 минуттен кейін қайтып көтеріп қойыңыздар. Өйткені бірден 1-2 сағатқа ұзаққа отырғызуға болмайды. Себебі ол алғашқы рет жаңа дүниемен танысып жатыр. Одан кейін ол танысқа ұзақ отыратын болса, оған негативтік пікір қалыптасады, отырғысы келмейтін болады. Үшіншіден осының бәрін ескеріп, мүмкіндігінше баламен, отбасымен бірге бірінші қадамын жаңағы бақылап жақын болуға тырысу керек. Ал зиянды көрсеткіштері қандай? Тез жүруіне себебі болады, себебі балаға жеңіл. Бірақ ходуновта, естеріңізде айтқандай, биіктігін бақылау керек. Егер табаны тез жақсы тиіп, берік болып тұрса, өкшесімен жүруі ыңғайлы болады. Ал егер де биік болып, аяқ ұшымен жүретін болса, әрине бала солай бейімдеп келеді, аяқтың ұшымен жүретін болады. Ондай жағдайды болдырмауға тырысу керек. Яғни зияны да бар, пайдасы да бар. Ал оны қолданбау ата-ананың шешімі. Бос бөтелкені қоқысқа тастауға асықпаңыз. Біз бүгін бөтелкені пайдаға асыру жолдарын көрсетеміз. Құрметті көрермен, бүгінгі бағдарламамыз осымен тәмам. Сіздерге пайдалы болды деп сенеміз. Амандықта жүздескенше.